індет өздігінше тарамайды. Жаман арымдар ешбір нәрсеге ықпал етпейді. Жапалақтың жылауы өтірік, сапар айының сәтсіз екені де өтірік. Жұлдыздар еш нәрсеге әсер етпейді. Әрі жауыз рухтарды тылсым күштерде еш нәрсеге әсер ете алмайды. Ырым. Ырым дегеніміз не? Ол не үшін таттай үйір деп аталады? Таттай үйір дегеніміз бұл қандайда бір нәрсені көруге, немесе естуге, немесе әлде бір күнге, немесе айға, немесе басқа нәрселерге байланысты, ол сәтсіздік алып келеді деген жаман сенім. Оның таттай үйір деп аталуының себебі араптардағы ырымшылдықтың негізі құс ұшыру ырымынан басталғандығында. Және ырымшылдықтың мысалдарына қарға, жапалақ секілді кейбір құстарды, немесе қарамысық сияқты кейбір жануарларды, немесе мөгедек адамды көрумен, немесе кейбір күндермен айларға, немесе кейбір сандарға байланысты жаман жорамалдар жатады. Мысалы, кейбір дүмбұзарлардың 10 деген санмен, немесе батыстықтардың 13 деген санмен байланысты жаман жорамал жасайтындай. Сол сияқты әлде бір нәрсенің сынуына, немесе түсіп кетуіне байланысты жаман жорамал. Сондай-ақ жұлдыздарға, жұлдызнамаға және мекендерге байланысты жаман жорамалда. Тыйым салынған ырымшылдық ол не? Ол адамды істеуді мақсат еткен нәрсені істеуге итермелейтін, немесе сол қалаған нәрсесін істеуден тыятын жаман жорамал. Ал адамның әлде бір жақсы немесе жаман нәрсені көргенде, немесе естігенде өз жүрегінде пайда болатын сезімге келер болсақ, онда егер адам соған ілесіп, алға басуды, немесе кері қайтуды соған байланысты етпесе, бұл сөгіске лайық нәрсе емес. Ырымшылдық мұсылманның наным сенімін бұзады ма? Жауап иә. Өйткені ол оның Аллах тағалаға тәуекел ету ғайбадатын әлсіретеді, және оның жүрегін одан өзге пайда да, зиян да тигізе алмайтын нәрселерге байлайды. Ырымшылдық үлкен ширк па, әлде кіші ширк па? Ырымшылдық бір құдайшылдықтың міндетті толықтығымен сыйыспайтын кіші ширк болып табылады. Аллахтың елшісі ырымшылдық ширк, ырымшылдық ширк деп 3 рет айтты. Ал басқа хадисте індет жоқ, жаман ырымдар да жоқ деп айтылған. Ырымшылдыққа түсумен сыналған адам не істеуге міндетті? Ол Аллах тағалаға тәубе етуге міндетті. Әрі ол Аллахумма ла хайра илля хайрук, ва ла тайра илля тайрук, ва ла илаха гайрук деп айтуы сүннет. Мұсылман адам өзінен ырымшылдықты қалай қайтарады? Біріншіден Аллах тағалаға шынайы тәуекел етумен, екіншіден Аллахтың тағдырына деген иманын күшейтумен, үшіншіден құстардың ұшуы, немесе басқа нәрселердің Аллахтың бейлігіне, немесе оның тағдырына ешқандай әсері жоқ екенін білуімен.